Сәлем достар, сіздермен Let's Cook KZ арнасы бүгін KFC-дағыдай кітірлік және сочный стрипсы рецептімен бөлісемін. Видео қызық болса, оны соңына дейін қарап, лайк басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал бастайық. Ең алдымен тауық төс етін жуып алып, одан кейін оны қатты жуан да жіңішке де етпей, яғни орташа етіп турап алуымыз керек. Мінекей достар, қараңыздар, еттің қалыңдығы осындай болса жақсы. Ал қазір арнайы маринад дайындаймыз. Ол үшін тереңдеу ыдысқа 6 ас қасық толтырып ұн және жарты шай қасық ас содасын салып, екеуін араластырып аламыз. Одан кейін 2 ас қасық толтырып крахмал салып, тұз бен дәмдеуіштерді де қосамыз. Келесі кезекте бір ірі жұмыртқа мен 250 грамм су құйып, барлығын бір келкі болғанға дейін араластырып аламыз. Осымен маринад дайын достар. Енді жаңағы туралған етті осыған саламыз. Маринад жақсы сіңу үшін етті осы күйінде 2 сағатқа қоямыз. Ал қазір панировка дайындаймыз. Ол үшін бөлек ыдысқа ұн, тұз, ұнтақталған сарымсақ пен паприка қосып араластырамыз. Және маринадталған етті жан-жағынан осы панировкаға аунатып аламыз. Одан кейін еттің артық ұнын түсіріп, бірден қызып тұрған майға салып, қатты отта шамамен 4-5 минуттай қуырамыз. Ет қызарғаннан кейін оны майдан алып шығып, алдымен қағаз сүлгісіне салуды ұмытпаңыздар. Осымен стрипсы дайын болды достар. Сырты керемет кітірлік, еті де жұмсақ болып пісіп, сочный болып шықты. Менің отбасыма қатты ұнады, әсіресе кішкентай балама. Сіздер де балаларыңызға, отбасыларыңызға міндетті түрде осы рецептпен дайындап беріңіздер. Өзіңізге де, оларға да ұнары сөзсіз. Видеоны қарағандарыңыз үшін көп рахмет достар. Келесі кездескенше аман сау болайық.